Aken kalay eken işten aytmadı mı sana? Bırak o gün şükürey, jomlu katı sakınlanman. Жігіті бар қыздың жанында неге жүресің? Елес қош болды. Сенің мынау қызған шақтығың шектен шығып барады. Қаншама адам сенің кесірінен зардап шекті, саған бәрібір ме? Бұны істеген бұның ағасы, немесе соның достары. Мен сенің жанында өмір бойы отыруға дайынмын. Жақын адамынан айрылғанның қандай болатынын енді түсініп жатсың ба? Мен әкеммен миллион сыйлығын ақылап сатып жібердім. Енді олардың ақшасы біраз уақытқа жету керек. Noutbook derski ki, nandarla oldum be. Yok. Bulmayınca, akim selam. Sinirli ne gerek? Bizge orlabağın zatında kaytarganın gerek. Ya, joski, diski deyin, bärin kaydar. Arbek, bilmeyiniz kimdir tanıtmış bizge, şarayma. Nouttu kaydar deyiniz ama. Ey korkak neme? Арттан шалу жасағанын жігіттікке жатпайтын білмейсің бі не? Сендер шыл алғансыңдар ма? Мен ештен ұрлаған жоқпын. Қылмыскерді іздестіріп жүргенімді сен ғана білесің. Е? Алдында ғана менің озбақшы болып жүредім ғой. Жігіттер, әзілдерің тым ұзаққа созылып кеткен сияқты, е? Тоқта қайда баратсың? Біздің әңгімеміз біткен жоқ әлі. Отыр. Тез полиция шақыру керек. Телефонды таппай жатырмын, көркем. Alo. Selim. Eğer Aysultan жайында вайымда хабарласып отқан болсаң, бәрі жақсы. Ол табылды. Жақсы. Қас келем. Операцияның ақшасы мұншалықты көп болады деп ойламадым, Ермек. Біз ойлағаннан да көп екен. Ақшаны қайдан аламыз? Не істейміз? Бұған біздің ақшамыз жетпейді. Операциясы ертең ғой? Мүмкін уақыт соса тұрамыз, а? Олай болмайды, Ермек. Шетелден уже дәрігер шақыртып қойған. Nursalya, bir nesesini oynaştıramız. Ben barlık karajatı tabuk otursam. Yıktamam mı? Alo, selametsiz be. Ben öz kvartiramda satayın deb edim, sol jönde habarlaşıp durum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seni görgenimme қуаныштым. Осыдан қарада тұр. Операциядан кейін жүгіріп жүретін боламын. Айтылған сөз атылған оқпен түйін. Операциядан кейін аяғыңа тік тұрып кететіңе мен де сенімдім. Мына жерден тез шығып үйге барғым келеді. Содан кейін ақырындап жұмысқа кірісетін боламын. Жұмыс демекші маған Гауһарды босатуға тура келді. Не? Не үшін? Ол өз жазасын алсын. Жалып бар ғой, ол туралы айтпашы. Естігім келмейді. Енді оны жазалаған мен, басқалар зардап шегуді. Жазира апай, Дария мен баладан шаршап кетті. Ендеше босат, баланы алсын да, біздің үйден кетсін. Ол үшін Гауһарға ешқандай шағымы жоқ деп жазып беруім керек. Жарайды, қағаз берші. Операцияға дейін ескі өмірмен қоштасайын. Жарайды. Міне. Ал. Лейла, сен не өзімен хабарласқан кезде телефонды көтермейсің? Мен уайымды айт деп ойламайсың, я? Мен телефонымды жоғалтып алдым. Жоғалтқан несі? Мүмкін бір жерде қалдырып кеткен шығарсың. Барлық жерді қарап шықтым, бірақ жоқ. Көркем телефонмен хабарласып көргем, телефонға ешкім жауап бермеді. Ай, аңқауыз-ай. Сен арасында ұмыт шақтығың бар ғой. Телефонның дыбысын сөндіріп, бір жерде қалдырып кеткен шығарсың. Сен түсіңдегі дұрыстап қарадың ба? Қарадым, бірақ... Мені іздемеген жерім жоқ. Барлық жерді қарап шықтым. 12 рет хабарласыпсың ғой? Қысқасы, екеуміздің шетелге көшуіміз үшін бізде бәрі дайын екенін айтқым келді. Мен саған 1-2 күнде шөтіңе ақша аударамын, содан кейін екеуміз қалаған мемлекетке көшеміз. Рас па? Мінекей Ұлпан, нашай ішіп ал. Ханым, керек емес. Шамалы демалып алайын, содан кейін асықпай ішемін ғой. Ұлпан, шаршағаныңды көріп тұрмын ғой. Қолымды қайтармай, ішіп ал мінекей, мына бал мен жақсылап. Рахмет. Бүгін жұмыстан қатты шаршаппын. Ең бастысы мені бала күтуші етіп алды ғой. Жақсы болған екен. Бірақ бала күтуші болу оңай жұмыс емес. Мен қазір ғана не естідім? Сонда біреулердің балаларын бағып, біздікіне неге қарамайсың? Йой, Султан. Жазира ханым, күн сайын жұмыстың аяғында маған ақша төлейтін болды. Енді ақшамыз тамаққа жететін болды. Нағызға не болған? Өз-өзінен долданып, бізде өш бардай. Ана әнісін жоғалтып ала жаздапты ғой. Жаңа ғана тауып әкеп берді. Дарын қара. Минус пе минус, плюсті береді. Осыдан кейін сен теңгені шығара аласың. Ажар күшті түсіндіресің ғой. Әже, Дарын маған бір керемет идея айтты. Менің қолымнан репетитор болу келетін сияқты. Оның үстіне графикті де өзім қоя аламын. Ал мен қағаз таратып жұмыс істей аламын. Балалар, сен олимпиадаңа дайындал. Ал сен сабағыңды жақсы оқы. Қосымша жұмыс дегенді миларыңнан шығарыңдар. Ана Ұлпан жақсы жұмыс қорналасты. Менің пенсиям бар. Екеуін қоссақ бәріне жетеді. Әже, шынымды айтсам, мен әкем мен Ильяс сыйлаған алқаларды ломбардқа өткізіп жіберген. Керек кезде аламын деп сақтап қойдым. Ажар! Сен оларды тез арада сатып ал. Қайтадан. Біз енді ақшадан қыжалат көрмейміз. Vədə verim sağın. Kimge xabırlaşatırsın? İlyasqa mı? Tarın, köp söylemey, sabağında oqu. Hali qanşa үй тапсырмасы dayandan gerek. Ne есептер çıkar? Серік те алмайды. Духовка пирогты салып кеттім, Резира ханым. Дайын болған соң өшіре саласыз ғой, а? Маған жұмысқа ертерек келді бе бүгін. Иә, Алпан. Біздің де жағдайымызды ойлап жатқаныңа алғысым шексіз саған. Қайдағын айтпаңызшы, сіз де менің отбасымсыз ғой. Резира ханым, тағы да ұйықтамағансыз ба? Ұйқысыздық деген әдетке айналды ғой. Оның үстіне кеше Ажар әкесінің сыйлығы алқасы бар емес пе? Иә. Соны ломбардқа өткізіп жіберіпті. Хә, жаным-ай. Отбасына көмектесейін деген ғой. Әй, біздің Ажар. Ақ көңіл ғой. Бүгін ломбардқа бар да, алқаңды қайтып ал деп айтайын деп отырмын. Дұрыс. Жарайды, Резира ханым, мен кеттім. Жолың болсын. Ажар, мен пеналын көрмедім бе? Осылай жүріп, басың жолатып алмашы. Ол контурлық картамды ше. Міне. Балапандар, таңғы астарыңды ішіп алыңдар. Ұлпан сендерге пирог дайындап кетті. О, қазір тамақ жеп алайын, сосын кітаптарым салын, ә? Иә. Ей, қолыным-ау. Ажар, сен ана ломбардқа өткізген заттарыңды тезірек сатып алшы. Ол заттарың саған қаншалықты қымбат екенін мен түсінем ғой. Ал егер үстінен ақша қосылса, мен төлеп берем. Жарайды, әже. Бірақ ертең барайыншы, бүгін бос емеспін. Жарайды. Жүр ғой, тамағыңды ішіп ал. Сен енді бұл жерге ешқашан келмейтін шығар деп ойлап едім. Не, мына жер ұнап қалды ма? Досыңды да ала келіпсің. Мен бұлай бәрі ұзаққа созылады ойламадым. Қайта сендер ана Нұрбекке рахмет айтыңдар. Үстеріне арыз жазбаған. Мына қылмыстарың үшін тағы бір күн камерада түнейсіңдер. Сендерге сабақ болады деп ойлаймын. Ермек мырза, төбелес мен ноутбугым жоғалғаннан кейін болды. Бірақ бірінші бастап Нұрбек Ильястың басын жарты. Маған бәрім басынан бастап қайтадан айтып бердерші. Мен Дәулет мырзаның бизнесін банкротқа ұшыратпақ болған қылмыскер тауға сәлек қалған. Ал оны тек Нұрбек қана білетін. Сонда қылмыскер Нұрбектегілерін келіп отыр ма? Жоқ, ол да қылмыскерлердің ізіне түскен. Бірақ бізден бірінші табам деп осындай қадамға барып отыр. Кеше біреу менің басымнан палдырып кетті. Есімді жиып қарасам, қалтамда үйдің кілті жоқ. Содан үйге бардым. Үйге барсам, есік ашық қалған, ноутбук жоғалған. Сағат нешеде? Сағат таңертең 10-дарда. Естерінде болсын. Біреуді ұрумен еш нәрсені де таппайсыңдар. Камераға марш. Мінеки, қызым, кофе ішесің бе, жоқ әлде шай демдейін бе? Жазира апай, әуре болмай қойыңызшы, отырыңызшы. Дәулет аяқ киімді алып кеп берді бе, соны алып барып берейін. Оған бұл аяқ киім не үшін керек? Сіз тек уайымдамаңыз, жарай ма? Бүгін Дәулетке операция жасайды. Операциядан кейін алдарыңыздан тік тұрып қарсы алып алайын деген шығар. Құдай-ау, Өзісонда әлсіз. Бұл операцияны көтер алама. Аяғынан тұруға неменесін асығат? Операцияны әлемдегі ең үздік нейрохирургтың бір жасайды. Еш алаңдамаңыз. Бәр жақсы болады. Ол өте қымбат шығар. Қанша тұрады ол операция? Өте қомақты қаржы керек болды. Сондықтан да пәтерім сатып жібердім. Құлыным-ау. Құлыным-ау, енді қайда тұрасың, а? Құдай-ау, әлемдегі ең керемет әйелсің сен, Нұрсәуле, айналайын. Сенде келіні бар, мен бақыттымын. Мен үшін алаңдамаңызшы. Жазира ханым, мен бір есебін табармын. Ең басы дәулет аман болсыншы. Мына үй сенің үйің. Осында келіп тұра бер қызым-ау. А? Сізге көп-көп рахмет. Рұқсат болса тұрайын. Сәлем. Экзаменға дайынсыңдар ма? Бүгін философиядан қай группа бірінші тапсыр еткен? Екінші группа. Бәрі сұрақты жаудыртып жатқан деген. Мен шпаргал күні түніммен жан шықтым ғой. Нұрбек, түріңе не болған? А, жай ештең. Мен онда барып билет қайталабайын, а? Сен білмейсің ба не? Кеше Ұлы Отан соғысы болды ғой. Сенің Илясың досекке келіп Нұрбекті ұрды. Содан оларды полиция алып кетті. Нұрсәуле. Міне, өзің сұрағандай барлық ақшаны алып келдім. Ал мынау аяқ киімің. Қымбаттым саған көп-көп рахмет. Мен міндетті түрде бұл аяқ киімді үйге киіп барам. Сенің қолыңнан бәрі келеді. Менің ең басты бой тұмарым осында. Өзімді қоярға жер таппағанда осылай істейтін білем. Ойымдамыш бәрі жақсы болады. Маған сен. Сенен еш нәрсені жасыра алмайтын болдым ғой. Операциядан кейін міндетті түрде бәріміз бірге үйге барамыз. Үйімді қалай сағынғанын білсең ғой. Соңғы кездері түсіме де кіріп жүр. Ажар үшін. Ажар үшін. Ажар үшін. Рахмет әже. Құтты болсын. Қызық. Қайрат осы уақытқа дейін бір ретте кешіккен емес. Оған не болды екен? Әлде кеңседе жүрген? Ол себепсізден себепсіз кешікпейді ғой. Мүмкін бір жағдайлар болып қалған шығар. Қазір ең бастысы операциядан аман-есен өттің. Бізге бірге болса, әрдайым бақытты боламыз. Ал, Дәрия, тамаңды ішіп болған соң дастарқан жинай сал. Мен қазір Айсұлтанды қыдыртуым керек. Ол пан жинай салады, а? Дәрия, Тамағыңды ішіп болған соң ыдыстарды айнадай қып жуып қой. Мен Дәулетке кеттім. Папама сәлем айтсаңыз. Дәулетке бүгін операция жасайды. Ажарға да ескерту керек. Больницаға келсін. Алло. Я Ермек аға. Шұғыл түрде дейсіз бе? Жүрет қаз келем. Қайтадан сол жауап алу үшін шақырып жатқан шығар. Енді Айсұлтанды кімге қалдырам? Өзіңмен бірге алып кет. Жарайды. Қалай болып тапсырдың ба? Профессорлар көп сұрақ қоймаған шығар. Жоқ. Керісінше жарайсың деді. Енді стипендиям өсетін болды. О, молодец. Нұрбек, сен Ильясқа ренжімеш. Сен мұндай іске бармайтынын мен жақсы білем ғой. Мен Ильясқа түкте ренжіген жоқ. Керісінше оны жақсы түсініп тұрмын. Ал мен түсінбеймін. Жазықсыз адамнан келіп күдіктен, оны қоймай ұрып соққан адамгершілікке жатпайды. Я, бірақ Ильяс олар табуға шақ қалып еді ғой. Алдында менің әпкем Лейла да менің ноутбугыма кофе төгіп алғанда мен де қатты ашулы болып едім. Ильяс та олардың аттарын білуге аз қалды деп еді. Иә. Ильясқа бұлай кім істеуі мүмкін деп түнмен ұйықтай алмадым. Білмеймін. Бірақ ол сенен күдіктенді. Мен қазір бөлімшеге барып екеуін босатуды өтінуім керек. Біз бәріміз бірге болуымыз керек. Сол кезде біз күдіктілер таба аламыз. Күдіктілер сен әкеңмен тығыз байланыста болуы мүмкін. Қазір. Я әже. Қазір келем. Бүгін менің әкеме операция жасайды. Мен кетуім керек. Уайымдама, әкең қасында бол. Мен өзім бара берем ғой. Ай, сұлтаным болып аным менің. Кәдімгідей өсіп кетпісің ғой. Мамаңды танып тұрсың ба? Құлыным. Сізді бірден танып қойды. Сразу мазастан қалын қойды. Гауһар, мен сені босатамын. Тек ескертіп қойайын. Бұдан кейін Жазира апайдың мазасын алушы болмаңдар. Рахмет сізге, Ермек аға. Рахмет, Ермек. Сүлейменовтер отбасының мазасын алмаймыз. Сөз берем. Егер тағы мазалайтын болсаңдар, тағы да осы жерге қамаласың. Түсіндім. Болсындар. Рахмет. Сау бол. Полковник мырза, сізге бір кісі келіп тұр, шол шалуым бар дейді. Кіргіз. Күркем, қалайсың? Экзамендерің бітті ма? Жоқ, әлі бітпеді. Ұзаққа созылып кететін сияқты. Бізге қатал профессор келді. Нұрбекпен сөйлесейін деп едім. Ол уже тапсырды. Жаңа полиция бөлімшесіне бара жатқан сияқты. Не үшін? Сол жақтан Ильясты шығарып, екеуі бірге қылмыскерді іздейміз деп шешті. Түсінікті. Кейін сөйлесермін. Рахмет. Ануар, бізде бір проблема пайда болған сияқты. Нұрбек Ильясты бөлімшеден шығарып, біздің соңымыздан түспекші. Не істейміз енді? Жазира, амансыңдар ма? Аман ба, Жүкі? Байпырмай, мынау ескертусіз келіп деп айыптап жүрмей. Жоқ. Оның үстіне мына Майра тәтті тоқаш пісіріп беріп жіберді. Немерелерді де сағындым. Ой-ой, бекер әуре болған ғой. Майраға рахмет. Көп рахмет айтарсың. Айтам. Иә. Өзің қайда? Бүгін өзіңді қонақ қыла алмаймын, Жүкі, ренжіме. Асығыспын. Devletime bugün olta jasaydı. Avrupa'na asıqıp bara jatırım. Derya, mınan alıp koya sal canım. Onda men birge barayın. Kolumdan eşkanday kömek bolmasa da aytır, kasında karangdap jürüge jarayım ko. Jaxsı dost, qiyindiqta kasından tabulat degen osı koy. Jür Jökö. Kiyim kayda, kiyinmeysin. Mına şkafta koy, kiyinem koy. Kımbattım. Bir kızık kitap okup vereyim be. Nemese jas kezimizi esке түсіретін komediya көрейік. Кешірім сұрайын. Дәулет мырза, сізді операцияға дайындауым керек. Мен үшін операциядан аман есен шығам деп уәде бер. Уәде берем. Мен сен үшін дұғада болам. Senin өтінішің бойынша бәрін бастарын жинап отырмын. Бірақ ұмытпаңдар. Мен мұның бәрін тек досым үшін ғана істеп отырмын. Ермек мырза, бізде Дәулет мырзаға көмектескіміз келеді. Сол үшін Ильястың артына түскен адамдарға қарсы бірігуіміз керек. Өзің кәсектен күш тауып шықтым да ойлап тұрсың ба? Мүмкін ойланып барып бірақ сөйлерсің, а? Серік, Нұрбектің сөзін жаны бар. Бұл істің артында сол қылмыскерін жатқан анық. Кір. Полковник мырза, мына флешк қазір ғана аноним түрде келген. Sırtında öte mağınızı canlıkta canlıdır. Ona gelserin, men Ильясты var, ittin etinen de jep körem. Eğer ostan koluma düşse, basını çağırıp, ayağını sındırar edi. Koşa Sultan. Derya, mam kayda jürsüz? Kimdiğimde algança kütüp kaldım. Telefonumda alığım gerek edi. Koya koy canım. Sizdi birden tanımadım. Mam, bizben birge bolganız kanday jaksı. Endi ne isteymiz? Kayda baramiz? Kamila mekenjayın alıp tutup tastaptı. Даже tuğan singili menen bas tarttı. Kamila apay menimen söylesöp te koydu. Birak уақытша квартира жалдағанға менде ақша бар. Оны қайдан алдың? Ажардан сұрап алдым. Біраз уақытқа жету керек. Сосын не істейміз? Ол жағын уайымдамаңыз. Айдардың ата-анасына барып, Айсұлтан олардың немересі деп айтам. Мүлдем басқа болар еді. Бәлкім бақытты болар едім. Мына жерден кетейікші тез етіп. Ата, әже, мүмкін су әкелем? Жоқ, еш нәрсе қажет емес. Рахмет жан. Операция сәтті өтті. Енді жақсы жаңалық күтеміз. Бұл күнге де жеттік ау. Құдайға шүкір. Ой, бұрмай. Рахмет дәрігер сізге. Дәулеттің жағдай қалай? Бәрі ойдағадай. Науқас қазір ұйықтап жатыр. Оған кіруге болмайды. Жатыр ма? Дәрігер сізге көп рахмет. Сіз болмасаңыз, әкем аман қалмас еді. Оны не дегенің? Бұл менің міндетім ғой. Рахмет сізге дәрігер, көп рахмет. Апа, сіз уайымдамаңыз. Жарай ма? Операциядан кейінгі науқастың анализдері шықсын, содан бәрі белгілі болады. Әзірге науқасты мазалауға болмайды. Және де оған ойымдауға, ойлануға болмайды. Жарай ма, апа, түстікті ғой. Ойындамаңыздар, бәрі жақсы болады. Мен науқас аяғынан тік тұрып кеткенше, осында қаламын деп шешті. Жақсы. Рахмет. Естіңіз ғой, апа, я? Бәрі жақсы болады. Сол үшін алаңдамаңыз. Иә. Бірақ енді оған банкрот болғанын, үйімізден айырылып қалғанымызды қалай жеткіземіз, а? Думанның бостандықта жүргенін қалай айтамыз? Бәрі қалай болды, солай айтқанымыз дұрыс, апа. Айсұлтан тұсташы қолымды алып кетті. Айдардың ата-анасы сенің әңгімеңе бәрі білсін бейтін сияқты. Сондықтан өзіңе тым сенімді болма. Сықындай аңқаусыз. Олар жалғыз баласынан айырылды. Одан ұрпақ қалғанына олар қуанады. Не Айсұлтан? Білмеймін. Көрегенді. Мам, Айсұлтанды қараңшы. Сен де тәттіңді. Олар немерелерін қуана-қуана қабылдайды. Так, стоп. Айдар қайтыс болған кезде олар сені көрді емес пе? Ол кезде сенің аяғың ауыр болу керек еді. Бұл жайында ойландың ба? Иә, мам. Мен бәрін ойластырып қойдым. Қайғырып, жылап жүргенде мен үшін даңылмаған шығар. Дәрия, бәрі дұрыс па? Иә. Айдар есіме түсіп. Ол мен қасымда болғанда сондай бақытты едім. Жақсы осы сөзімізге сенеді деп үміттенейік. Дәрия, мен Жазираның үйіне барым келмей тұр. Сен сыртта күте тұрсың ба деді. Енді заттардың бәрі мен жалғызтасың ба? Ойындаңыз, ол үйде ешкім жоқ. Ұлпан жұмыста ал қалғандар больницада. Егер осыдан қолыма түссе, басын жарып, аяғын сындырар еді. Бұл дауыс, Нұрбектің дауысы екенін ешкім күмән жоқ шығар. Бәрін ұйымдастырып жүрген сен екен ғой, а? Нұрбек, не үшін? Сен осы іс-әрекетіңді ажарды өзіңе қаратып алғанды ойлап жүрсің ба? Ха? Жоқ, бұны істеген мен емес, шын айтам. Мен ешкімге де қолымның ұшын тигізген емеспін. Осы кезде ашулы болғам, рас, бірақ бұны істеген мен емес. Ілияс, рас айтам. Өтіне маған сеніңіздер. Нұрбек, сен басты күдіктісің. Айыбыңды мойындағаның дұрыс. Мына Ілиястың басын жарып, компьютерін сен ұрлап кеттің ғой, иә? Мен олай істеген жоқпын. Маған оның қажеті қанша? Егер ана алаяқтар Ілиястың көзін құртпақшы болса, демек Дәулет Мырзаның бизнесіне қатысты адамдар болуы мүмкін. Сол үшін олар бар айғақтың бәрін көзінің құртқан. Ол жағын уайымдама. Онымен мемлекеттік орган айналысады. Мына записті кім жіберуі мүмкін? Білмейсің бе? Қарсыласып жүрген, саған тіс қайрап жүрген ешкім жоқ пе? Бұл туралы мен тек әпкеме ғана айтқам, Лейлаға. Ол мұндайға бармайды. Оның бұлай істеуі мүмкін емес. Ләйла Дәулеттің хатшысы болған жоқ па? Иә. Сосын алдында мен ноутбугыма байқамай шай төгіп алған. Бірақ бұның бәрі сәйкестік деп ойлаймын. Бұл жердегі сәйкестіктердің бәрі күмән тудырады. Түсінікті олар. Ілияс жақтағы бейнебақылау камерасының видеосы қашан дайын болады? Жақсы, күтемін. Көркем, сонымен конкурс жайында бірдеңе біле алдың ба? Приз бере ме екен? Әрине беріледі, бірақ біздің жеңіске жететінімізге күмәнім бар. Не олай ойлайсың? Біз қолымыздан келгенше барынша тырысамыз ғой. Табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану жөнінде жоба ойластыру керек па? Аха, енді түсіндім ба? Бізден қандай жоба шықсын? Экология точно біздікі емес. Оның үстінен қарсыластар да көп болайын деп тұр. Көркем, ең басты призге Жеке бизнес бастау үшін грант беріледі екен. Көркем қайтекте бірден ойластырайықшы. Ойлаш, өзінің жеке бизнесін бастау үшін ақша болады. Күшті емес пе? Сен неменеге сонша қуанып тұрсың? Түсінсем бұйырмасын. Қолымыздан келмейді деймін. Біздің қолымыздан келмесе де біреудің қолынан келетіні анық. Нұрбекті айтып тұрсың ба? Ол өзінің ажарына көмектесетін шығар. Өтініп сұрайық та. Сонда ол бізге ненің құрметіне көмектеседі екен. Соны ойластыру керек. Нұржан, шынымды айтсам, осындай болмайтын жоспарларды ойластырудан шаршадым. Бірақ сонда да көруге болады екен. Мам, мына пакетке Айсұлтан заттарын сала беріңізші. Да, қызғай. Біздің жазира осында үйде тұрады деп кім ойлап еді? Қуыстай үйіне әлі үйрен алмай жүрген шығар, иә? Керісінше. Осы үйге келгелі бірде-бірлет көңілін түсірмеген. Ажар екемізге көп көмектесті. Ну да. Қазіргі өмірмен жастық шағындағы кезін салыстыруға да келмейді. Білемін ғой мен оның әңгімелерін. Есік алдындағы тұрған чемодан сенікі ме? Жоға. Ол нәрсе Ленікі. Енді ол осы үйде тұрады. Неге, не үшін? Папамның операциясына ақша жетпеген үшін ол квартирасы сатып жіберді. Сөйтіп папа оған осында тұрсын деді. Керек болса. Онадан кейін бәрі соның асты үстіне түсіп жүрген шығар. Не? Есесіне, біз уақытылы көшіп бара жатырмыз. Соған рахмет айтсын. Әйтпесе бұл үйде аттап басатын жер қалмады. Еще и ана Дарын қыстырылысып. Дария, Айсұлтан оянбай тұрып тамақ ішіп алайықшы, қарны ашып кетті. Жарайды. Ұлпан дайындаған тамақ болу керек. Баламның мықты екенін білем ғой. Бірақ қайраттан айырылды. Жақында ғана. Енді бизнесінің жоқ екенін білсе не болады? Оған ойымдауға болмайды ғой. Құдайым-ау. Ойымдама, жазира. Дәулет. Төзімді жігіт қой. Бәріне төтеп береді. Әже, бәрі жақсы болады. Сіз ойымдамаңызшы, апа. Ол бұл жерден шыққанша біз бәрін өзіміз реттейтін боламыз. Солай ғой, Ажар? Иә, мен ештеңе айтпаймын. Ал сонда осының бәрін оған қалай жеткіземіз, а? Қаласаңыз, мен сөйлесіп көрейін. Барлығын түсіндіруге өзім тұрсам. Дұрыс айтасыз, әкем сіз тыңдайды ғой? Иә, Нұрсәуле, сен өзің айтып көрші. Алло? Ермек? Иә, жақсы. Сен неге мұнда келмедің? Не? Түсінбедім. Мен қазір келем. Не болды? Кешіріңіздер, бөлімшеге баруым керек, тезірек. Мен де сізбен бірге барсам боламын. Ильяс жайлы қандай хабар бар екен білейін демедім. Жақсы. Біз де таза жетіп қайтайық. Сөйтейік. Жүріңдер. Екеуін мұнда жіберші. Кіріңдер. Отырыңдар. Нұрбек, бұл іске сенің қатысың жоқ екенін білдік. Дұрыс түсінбегенім үшін айып етпе. Жоқ, ештеңе етпейді. Бәрін де түсінем ғой. Сонда видеодағы кім? Шансыз көрдіңіз ғой? Енді бұл Нұрбек емес екендігі айдан анық. Түр онша дұрыс көрмейді, бірақ қарап көрші мүмкін танып қаларсың. Мен мұнан танымаймын. Ануар ғой. Әпкемнің жігіті. Немене? Сонда оларға мен не қатысым бар? Демек олардың жоспары о бастан екеуің болғансыңдар. Брокпен екі қоян атпақшы болған. Сонда бәрін істеген Лейлама мен ол емес шығар деп үміттенбедім. Бұнда еске қалай барды екен? Өте өкінішті. Жігіттің аты кім дедің жаңа? Әнуар ма? Дәулеттің бизнесін банкротқа ұшыратқанда осылар. Сонымен қоймай, идеясын да көзін құртпақшы болған ғой. Қызық. Ендігі олардың жоспар қандай? Ол жағы енді қызық емес бізге. Біздің өз жоспарымыз бар. Біздің ұлпан тамақты өте дәмді дайындайды. Мен көш керемет қандай, а? Конечно. Бәрі менің арқамда ғой. Менен үйренді ғой. Мама, салат бар екен жейсіз бе? Жақсы болар еді. Шай қоясың ба, қызым? Бір дәмді мен шай ішейікші. Мам, шайды өзіңіз қойып, іше беріңізші. Ешкім жоқта тез жиналу керек. Не, Ләйла ма? Шын айтып тұрсың ба? Ол ешкімге шаруасы жоқ, өзімен өзі жүрген қыз ғой. Қандай болса да ана жігіт екеуі қосылып, алаяқтық жасады. Әрине, бәрін ана жігіт істеп отырғаны белгілі. Шынымды айтсам, сол Ләйланың осы жұмысқа келгелі бір қылшынсы болғанын көрмеппін мен. Әдейі солай жасады. Ажар, кешірші. Әпкем үшін қатты ұялып тұрмын. Мен оны бұндай іске барады деп ойламадым. Жоқ, ештеңе етпейді. Керісінше сен бізді кешір. Демек, Ильяс пен Нұрбектің алаяқтарды аңдып жүргенін біліп, сендер тоқтатқысы келген. Мына Ильяс сол үстің артына түсіп, тыныш жүрсең ана басынан жарақат алмастай еді. Қашан осылай жүре бересің, ей? Кешіріңіздерші, біз тек Дәулет мырзаға көмектескіміз келді. Бұның бәрін ұйымдастыра менің әпкем екенін білмеген үшін сіздердің алдарыңызда кінәлімін. Рұқсат болса, біз бара берсек бола ма? Бара беріңдер. Бірақ өз беттерімен жұмыс жасағандарын тоқтатыңдар. Қайратта солай істеймін деп қаза тапты. Ермек аға, Диананың жағдайы қалай? Соңғы сөйлескенде бір түрлі сөйлесті ғой. Оны уайымдап жүрмін. Мен де уайымдап жүрмін. Бірақ бүгін өте жақсы күн болды. Әкеңнің операциясы өте жақсы шықты. Енді бәрі жақсы болады. Иә, мен де бәрі жақсы болады деп үміттеніп жүрмін. Жарайды, онда Дианаға мен атынан сәлем айтыңыз. Сендерге не болған? Түрлеріңе әбіршіп кетті. Қылмыскер таптық емес пе? Серік, Нұрбектен ұят болды. Кеше біз артық кеттің негізі. Ильяс, мен саған айттым ғой. Сенің кесіріңнен Нұрбек түрмеге отырайын деп қалды. Бәріне сен кінәлісің. Болды, қойыңдар. Ильяс, кешірім сұраудың қажеті жоқ. Сендердің алдарында мені ұялып тұрмын әпкем үшін. Дарын, мына жерде мен ақшам болатын. Сен алған жоқсың ба? Жоқ. Сенің ақшамда нең бар? Олардан құтылу үшін мүмкін полиция шақыру керек шығар. Түсінеді деген ойдамын. Иә, Дәулетімнің көрмегені қалмады ғой. Оны біреуді ұрады деп мүлдем ойламаппын. Сен Дәулет Сүлейменовке қарсы қылмыстық іс жасадың. Біз Ажар екеуміз жайған доспыз. Ол сіздің немереңіз. Айдардың ұлы Айсұлтан. Өйткені сені қазір қорғайтын адамдар өте көп. Әкең де жақында жағында болады. Мам, түнімен сіз ба мен ба балаға қараған? Дәрия не керек сағына? Маған ба? может балаңыз сізге барғысы келіп тұрған шығар.